қазір әйелдердің шашының бұл неден пайда болады? Мына әйелдердің шашын алсаң, бас пенен жүрек ол егіз. Біз бас пен жүректі ажыратуға болмайды арасын. Сол арасында не тұр? Мойын. Яғни мойынды меңгеру керек. Бұл жерде мойын не? Көз. Мына көзден соны әурет деген, көз деген жаңыз, көз деген мынау әурет жерлерде адам бәрі көз болады. Тіл көз дейді ғой. Сенің сонда сенің қай жеріңде болса, білегіңде болсын, бәрінде көздің орналасатын жерлер бар, көздің жаны. Сондықтан ана 40 тұрады деген. Иә, әйелде жауы өрікті. Әйел халқында 40 әурет жері бар. Сондықтан ол тек қана абыройын жапты болды, мойының бәрі оның бәрі әурет емес деген ол. Әйелдің бәрі жерінде әурет ол. Солай орналастырып қойған. Сондықтан енді істейді. Сезбейді. Сезбейді оны. Енді жауып қойған көзі. Енді осыдан ұятта мынау осы үш жүректі меңгеруден шығады. Бұл ақыл мынау тұрған. Алланың нұры ақыл міне. Абайдың үш бұрыш деген. Яғни бұл үш бұрыш ақыл әйелде қалмады, ділде. Біздің діліміз осының ішінде. Біздің діліміз енді мынада 147 санмен белгілі. Міне, біздің үш бұрышымыз. Арабтардың үш бұрышы бұдан кішкентай. Осылай міне үш бұрышпен есептеуге болады да қанындағы. Ал нелердің үш бұрыштары бөлек. Барлық үш бұрыштардан тұрады. Әрқайсысының өзінің қоғам мұнарасы болады. Біздің мұнарамыз Яссауи өзінің құрған. Біз ең биікке шыққан мұнарамыз. Біз пирамида құрғанбыз мұраны. Енді осы айтады қабырғаңмен кеңес дейді. Қазақта бар ғой. Әйеліңмен ақылдас дегенді қабырғаң. Себебі әйелдің шашы, мынадай шаштың қимасын алатын болсаң, оның ішінде үш бұрыш болады мінекей. Әйелдің шашы үш бұрышты. Иә, үш бұрышты. Енді әурет жердің бәрінде үш бұрыш тұрады мынандай. Сенің әурет жеріңде тұрған жыныс мүшелеріндегі шаштарың бәрі үш бұрыш. Бірақ еркектің шашы төрт бұрыш. Басында. Неге енді? Төрт бұрыш қайдан пайда болады? Басында. Иә, басында. Еркектің басы, мында шашының қимасы төрт бұрыш. Соны абай айтқан, енді төрт бұрыш қайдан пайда болады? Мына жүрек. Жүрек айттық қой біз жаңа, енді жүрек үш неден тұрады? Иә, қолдан. Енді еркек адамда да сол мысалы қолатта, бірақ еркектің жүрегінде төрт сарай болады. Төртінші не енді? Оны Құранда да айтып кеткен. Сендерге екі ерін, екі көз, бір тіл жаратқан жоқпын ба? Сонда да түсінбейсіңдер ме деп. Бұл жерде енді адамның басы көзбен байланысты да, бірақ адамның енді құлақ туралы еш жерде жоқ. Құлақ туралы. Құлақ туралы бірақ айтын, Мұхаммедті дейді құлақ деп мазақ қылған дейді. Құлақ. Құлақ деген қарап отырсаң эмбрион ғой. Үн. Барлық жаратылыс эмбриондан басталады, үннен басталады. Міне Алланың сөзі үн ғой. Үннен басталады құлақ. Енді сол енді не болады? Жүректің құлағы, яғни Мұхаммед пайғамбарымызда осы төртеуі түгел деген. Ана үшеуі ғой енді. Мынау үшеуі ғой. Үш жүрек. Үш жүректің енді төртіншіні, төртінші үнді Құранның үні соның төртінші болады мінекей. Құранның үнімен жалғанғаннан кейін, яғни Мұхаммед пайғамбарымыз кірпіш мінекей. Сол Абай атамыздың айтқанының өзі, сенде бір кірпіш деген соң, сол үнді меңгеру керек. Үнді меңгеру деген ол Құрандағы мына жеті санмен байланысты мінекей. Жеті үн бар Құранда. Енді қара үн дегенді өзін көбісі біз енді сонда аққу сұңқарлар деген жеті нота. Жеті нотын алады да, мысалы оны қарап отырсаң, онда ештеме жоқ. Үн. До, ре, ми, фа, соль деп тұрады да, сен сол музыканы ойнап отырасың, бірақ сен сол солардың бір-біріне қосылушынан сен белгілі бір әуе шығарасың ғой. Әуе шығар, сен сонан қарап отырсың, соны сөзбен тағы бейнелейсің ғой. Мына Құран да сондай мінекей. Құранның белгілі өз осындай үні бар. Сол үннің ішінде ой тұр. Ой пайда болады. Мына Құран аяттарының ішінен пайда болады мінекей. Сол ой пайда болады. Міне ой сананы меңгеру деген үшінші дәреже осы. Осыдан енді не пайда болады? Мына төртінші үнді меңгеру Мұхаммед пайғамбарымыз, яғни құлақ елші. Біз еркектердің бәрін сендерді әйел көруші, еркек естуші. Яғни еркек осы естушілік қасиет меңгеру керек. Сондықтан еркек не қылған? Қой баққызған, далаға жіберген, мына табиғат тылсымменен біз соның үнін естуіміз керек, біз соны сезуіміз керек, яғни біз қатты құлаққа айналуымыз керек, ақ құлаққа. Мінекей. Сондай жағдайда біз төртінші мод, яғни біз төрт жүрегіміздегі төрт сарайды соны теңейміз. Әйелдер ешқашан да естуші бола алмайды. Әйелдер жабық. Әйелдердің несі? Әйелдердің естуші эмбрионы ол табанында тұр. Сондықтан айтады, әйелдің жанат әйелдердің табан астында дейді. Әйелдер аяғымен істейді, құлағымен емес.
еркек құлағымен істейді, аяғымен істейді, табанмен. Егер табан деген табанынан жүректің үні келіп тұрады, егер де аяқ таза, табан бұрынғы біздің аналарымыздың бәрі мәсі киген жерде дәретсіз болған таңдауында, қазіргі біздің аққу дегеніміздің өзінің бәрі сол табаннан естуші ғой. Мінекей. Енді жермен байланысты. Жермен байланысты. Енді қандай болғанмен де сұңқар дегеніміздің өзі енді сол әйел арқылы жерді естіп, біз бірақ тікелей жерді есте алмаймыз. Нұр ба? Әйел арқылы жерді естіп, сөйтіп барып, ол өзіндегі мына басын тазартып, сөйтіп арқылы ол жерге өзіне жеке жалғанады. Елшілік меңгеру. Біз елшілікті меңгерудің арасында міндетті түрде әйел тұр мінекей. Сондықтан қазақ халқында, ясауында мына дінді әйелдердің қасиет арқылы меңгеру, бұл қазақ халқында да бар. Тек қана қазақ халқында. Ана қалған мына суфизм, тарихат, бұлардың бәрі әйелдер шектеп сайтты. Әйелдер мына біз не қойып, еркек қана керемет болу керек рух дейді. Бірақ жан болмаса, арабша жақта солай енді. Енді сен рухқа жан бермейтін болсаң, сен қаяқтан ол сен оны дамытасың? Кеңмейді ғой. Міне осындай тарылып қалғаннан кейін әлемде терроризм, экстремизм бәрі осыдан пайда болады да. Міне қазақта қазір енді бұны не біздің Әл-Фараби атамыздың осы бізге қалдырып кеткен ғылымын әрқай дамыту жоқ. Бірде бір философ жоқ, бірде бір қазір психолог та міне Абайдың 3% шешіп атқан математикті ешкімді көрмейсің. Оны Мағжан сізге тыңдағанда мен таң қалдым да, мындай адам бар екен ғой деп. Енді соны мен сол соны есебін ішінде артына еріп, сол Машан атамыздың несін көрдім ғой, есебін есептік көрдім. Сосын ойладым, бұнда бір болатын бір бұл, яғни бұл тылсымды ашылатын бұл көз енді деп. Үш бұрыш. Сөйтіп келіп қар мына кейіннен мына үш жүректің несін түскеннен кейін мінекей сол кезде түсіндім. Бұл үш бұрыштың құпиясы мында тұр екен, үш жүрек. Яғни төртінші біз үнді меңгеруіміз керек. Осыдан кейін енді адамның барлық біздің жаратылысымыз, біздің болмысымыз бәрі айтқанда күн, жұлдыз, ай сияқты. Біздің енді ақылымыз ай. Мына мысалы біз жанымыз мінекей айдан қоталады. Мінекей жанымыз жаннан тұрады. Енді мінезіміз бар, мінекей жан, мінез және тағдырымыз бар. Тағдырымыз әруағымыз. Әруақ. Тағдыр әруақ. Тағдыр ол күнмен байланысты мінекей. Біздің қандай деген біз мына қазір бір Наурыздың бүгін бірі деп атамыз. Мінекей бұл тағдыр мінекей. Мына григориансыз тағдыр жоқ. Тағдырымыз біз күнмен байланысты. Қызар күн тағдыр болып атады, тағдыр болып батады. Енді біздің жұлдызымыз қазір айтты ғой, маған әншілердің бәрін жұлдыз дейді ғой. Жұлдыз. Иә, бәрін ол. Осылардың бәрі мінезбен байланысты. Сахнадағы жұлдыздар. Иә, мысалы олар айтады, енді ол жұлдыз, бұл жұлдызы жанды, көркем мінез болды, сондай болды дегенді. Мінез қаяқтан пайда болады? Соны біздің әжелерім. Енді көркем мінез деп айта алмаймын. Иә, жоқ, бұл айтады ғой, әжелеріміз айтады, мен балан туған мен талай естімді, айналайын мен сенің мінезің туған жоқым дейді да. Мінез қаяқтан келеді? Біз мінез мінекей аяқпен байланысты. Аяқ біздің жынмен байланысты. Жын мінекей оның қалай беріледі, ол Алланың сен тағдырға берген ол несі қуаты. Яғни ғайып күші ғой бұл. Жынмен байланысты. Қара. Енді осыдан еңеді. Бүгіл мына қазір масқапшы діншілердің бәрі әруақпен жынды бір қылады да. Яғни жын қара, қарадан пайда, оттың жанынан пайда болады. Әруақ деген ол қызыл ұрықтан пайда болады. Енді сөйтеді де олар дейді де, бұл айтады, ана бірдеме жаңағы бір хабар келсе болды, ол жындан келіп тұр дейді. Жындан келіп тұр дейді. Ал жындан келіп, мақұл. Мәселе сонда. Енді мәселе сонда тұр, енді бұлай енді бір адамшылықпен. Қалай сіз хабар аласыңдар, жындармен сөйлесіп? Дұрыс, енді жаратылыспен, рух қызыл. Рух қызыл. Енді сонда рух Алланың сөзі ғой, қызыл. Енді сонда Алла, сонда жала жауып тұр Аллаға. Алла жындарға рухты береді, сөзін береді деп отыр. Құранда оқымайды. Құранда неген? Жындар ол көкті тыңдайды деген. Ұрлайды деген сөзді. Көрдің бе? Сөзді ұрлайды. Яғни ұрықты ұрлайды ол. Ол қызылды ұрықты ұрлайды, сосын біздің жанымызды ұрлайды. Мінекей. Жын не? Ол қара болғаннан кейін сенің ағыңды ұрлайды, сосын қызылды, тағдырыңды ұрлайды. Өзіне жұтып алады. Иә, өзіне жұтып. Ал енді бүкіл Алланың сөзі, енді олайтын болса, егер де біз ондай болса, жындар Алланың сөзін ұрлайтын болса, жындар бәрі онда Алланың сөзі тоқтаған болып тұрады ғой. Яғни жазылмайды деген. Жазылмаса жаратылыс тоқтайды ғой, үні бұман. Енді Құранда тұр ғой, жеті бүкіл жердің бетіндегі ағаштар қалам болып, бүкіл жердің астындағы жеті теңіз соның бәрі сия болса да, Алланың сөзі тоқтамайды дейді. Яғни не болды? Жасылмен, мына көкпенен
жазылады Алланың сөзі. Яғни Алланың сөзі көк жалмайтын, ол қайда беріледі? Ол қызылға беріледі, қызыл боп келеді. Мінекей. Яғни әруаққа беріледі. Әруақ деген қызыл. Сондықтан енді бұл жерге төрт түспенен сандық өлшем деген болса, кез келген мына ақылды адам түсінеді де. Бұны енді мына жастарға қазір мына отырған ақылдар байланып қалған түсіндіре алмайсың. Ана қызыл, қызыл менен қараны ажырата алмай отырғанда. Енді қара әруақ деген айтуын. Мен енді әруақ деген сенің қаның ғой. Қаның, қызыл. Иә, қаныңнан пайда болады. Енді пайда болды қотылған. Қаныңның бейнесі ғой сен. Сенің қаның қаяққа жоғалмайды ғой, сол әруақ болады ғой. Ал енді жын деген сенің мінезіңнен пайда болады, ашу. Ашуың бар ма, сенің жының бар? Екеуі екі бөлек нәрсе ғой, қарап отсаң. Енді сен әруақ, енді жын менен сенің тағдырың жазылатын болса не болады? Өзің ойлашы. Сенің тағдырың жынмен жазылатын болса, адамзат құрайды ғой. Сенің тағдырың немен жазылады? Қызылмен, әруақпен жазылады. Сондықтан бұны тағдыр менен жынның екеуінің арасын ажырата алмау деген ең үлкен надандық осыдан тұрады. Сол сияқты енді үлкен қате де осында. Қатеден енді рух енді тағдыр қызыл болатын болса, әруақ. Енді қазір айтады, жан менен рух бір дейді. Яғни әруақ пен жан бір дейді. Осы тағы да қате мінекей. Көрдің бе? Әруақтың жолы басқа, жан. Енді қара, жанды біз өндіре алмаймыз. Жанды Құдай береді. Жанды Құдай береді, біз көбейтушіміз. Қуаттандырушымыз. Қуаттан әруақты біз өндірушіміз. Міне қарсы. Айырмашылық бар ғой. Түсініп көрдіңіз ғой. Ал енді жоқ, қалай түсініп көрдіңіз? Сенің істеген әрекетің, бүкіл айтқан сөзің, тағдырың бәрі әруақ болып жазылмаса, сен соны өндіріп отырсың ғой. Енді өндірмейсің бе? Сен сөйлейсің, сенің бүкіл нәрсеңнің бәрі тағдырың әруақ болып жазылып отыр. Сен өндіресің оны. Құдай саған жазып бермейді оны. Сен оған Құдай не жазым дейтін сөз ол тағдырға байланысты ғой. Ол Құдай. Ал енді мына жынды да, жанды да Алла Тағала өзі жаратты. Жынды да Алла Тағала жаратты. Оны ғайбат күші, қарама қарсылық. Қарсылық тағы ғой. Сондықтан саған сен тағдырыңа қарай өлшеп тұрып жынды Алла Тағала мінез қып береді. Саған. Мінекей. Көрер атында ол. Көріп, ол 8 түрлі жын бар. Егер сен жын білмесе, сен қаяқтан сөйлейсің? Сен қаяқтан күлесің? Сен қаяқтан мына жыныстық қатынасқа түсесің? Жыныстық деп тұрған жоқ па? Сен қалай көбейесің егер жын болмаса? Күнәң болды. Мені әрине сол жүрген көп, сол ұқсат берілген соң көбейу үшін. Сондықтан сол көбейіп бар, сен жанды көбейт деген. Сол арқылы жанды көбейт деген. Бұның бәрін қазір, енді қара, бұның бәрін біз қазір түсінетіндігіне санаулы ғана қазір. Осы біздер тыңдап жүргендер түсінетін санаулы ғана, осы әсіресе әйелдер жақ түсініп жатыр. Еркектер неге түсіне алмай жатыр? Еркектер бұны көбісі түсіне алмайды бәрі. Осылай ана жындылықпенен, ой сен шариғатты бұздың, сен Құранды білмедің, қаяқта ол нәрсе деп, ол осылай бола береді, айтыла береді, Құдайдан жәрдем келгенше. Ол себеп неден болып тұр? Мына кейбір бізге келіп жатқан, бізге хабарласып жатқандардың бәрі айтады, үйде дейді, мен дейді, сіздің айтқаныңызбенен тақия киіп, дәретін ұстап, осы аяққа мәсі киіп алсам, үйді соғыс болып жатыр дейді да. Кеше біреу айтады. Неге десем, келін қарсы дейді, болды дейді. Қарсы дейді, неге мынандай болып жүресің? Жұртқа масқара болдық қой, сен ана ұят болды ғой деп айтады дейді. Ұят болды, орамал кию ұят болды. Иә, осында ұят болды ғой деп. Ұят орамал кию. Иә, соған енді бұл енді анандай өзі кейінгеннен кейін тазалық иіс сезеді ғой. Енді ол тамағын ішпейді, мынау сасық дейді. Енді оны тағы да ол қарсылық. Мына қазір мысалы Бердібек Сапарбаев өзі алдыда бүкіл Ақтөбеде жаулықпен күресті ғой. Анасын жаңа жаулықпен буындырып өлтіргендей. Жаулықпен бірінші күрескен әкім сол. Ең мен өкінді әттең мынау мына мектепке осылай орамал тарып жүр. Ең сол барып қазір мынау аналардың қамқоршысы болып отыр ғой. Осынақ бер осы енді әбілестің біздің басқарып тұрған осынақ бер ғой. Анаған еңбек сіңірді, аналық қуатты жоғалтуға енді бар аналардың қамқоршысы болып отыр. Министр. Міне біздің жағдайымыз. Бұл қазір қоғамда мұның бәрі әбіліс демалып жатыр. Бұны неге Інжілде айтқан? Мен көктен түсерде сен қайда боласың деген кезде Қиса пайғамбар айтқанда қай жерде құзғындар көп болса сол жерге мен түсемін деген. Яғни ең құзғындық қазақ халқында көп әлем бойынша. Себебі неге? Дәл мындай білім, дәл мынандай жетістік, мынандай көп әулиелері бар, осындай құндылығы бар мемлекет әлемде жоқ. Ұлт жоқ. Ұлт жоқ. Мысалы ұлт жоқ, жерде жоқ осындай, сол қазақта бар. Сондықтан біздің қазіргі барлық білімді қауым бәрі әбілістің қызметшісіне айналып алған.
Әбілес. Мінекі осының өзіміз осын қарсы шығамыз. Ана отырған Әбілестің ұрпақтары, қазім, сен шариғатты білмедің оны, ол өз түк білмесе де, ана қорқыныш, мұнадан қал, тамып кететтің жүректі қорқыныштыр, осыны қазім бізден соғысып атырады.